облыстық полиция департаментінің экстремизмге қарсы іс қимыл басқармасының қызметкерлері никотинді электрондық тұтыну жүйелерін телеграм мессенджері арқылы заңсыз сатқан адамды ұстады ол петропавл қаласының 29 жастағы тұрғыны болып шықты тәртіп сақшылары тінту барысында оның көлігі мен пәтерінен жалпы құны бір бүтін бір миллион теңге болатын жүз жиырмаға жуық вейп тәркіледі заңның ала жібін аттаған ер адамға 200 жүз айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл немесе 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған